Германияда үлкен жетілік саммит аяқталды. АКШ, Германия, Канада, Лубритания, Жапония, Франция, Италия башылары Эль-Маус арайында келіссөздер өткізді. G7 жиынның күн тәртібінде Украинадағы дағдарыс, кедейшілікпен күрес және климаттың өзгеруі сияқты ауқымды халықаралық түйткілдер талқыланды. Ал елдердің башылары басқосуда тағыдан не жайында сөз қозғағаны келесі бейнематериалда айтылады. Биыл АКШ, Германия, Канада, Лубритания, Жапония, Франция, Италия башылары әлемдегі жаһандық мәселелерді талқылау үшін қайта бас қосты. Кездесуде Грекиядағы ахуал мен Украина дағдарысы басты мәселелердің бірі болды. Үлкен жетілік саммитінде басшылар Грекияның қарыз мәселесінде қызу талқылады. Грекия жаңа ұсыныс жасап, реформаларды жүзеге асырады деп үміттенеміз. Германия мен Евроодақтың барлық елдері Грекияның евроаймақта қалуын қалайды. Бұл үшін маңызды қадамдар жасалады. Алайда шешім қабылдау үшін аз уақыт қалды. Климаттың өзгеруде назардан тыс қалмады. Осы орайда Германия канцлері Ангела Меркель атом және көмір электр станциясынан толық бас тарту идеясын алға тартты. Келіссөздер барысында саммит мүшелері климатты қорғау үшін 2020 жылға дейін 100 миллиард ақш доллар қаражат бөлу керек деген шешімге келді. Сонымен қатар денсаулық сақтау жүйесін жаңартып, әлемде өршіп тұрған аурулармен күресу үшін арнайы қор ашылатын және ашаршылықпен күресу бағдарламасы әзірленетіні белгілі болды. Әлемде шамамен жарты миллиард адам ашаршылық қасіретін басынан өткеруде. Бұл мәселе 2030 жылға дейін шешілу керек. Күллі әлемнің өркендеуі біздің жауапкершілігімізде. Кездесу көбінесе жабық есік түрінде өтті. Алдағы жылдары ортақ мақсат қойған тараптар терроризмге қарсы күрес жолдарында ойластырды. Ливиядағы тұрақсыздық үлкен қауіп. Бұл мемлекет лаңкестік әрекеттердің кең етек алуына қолайлы елдердің біріне айналды. Қазірдің өзінде Ливия арқылы Еуропаға қару-жарақ пен заңсыз адам тасымалданады. Біз бұнымен күресуіміз керек. Германия халқының алып жетіліктің саммитіне қарсы болып бас көтеруіне қарамастан шара өз мәресіне дейін жетті. Германия канцлерінің пікірінше екі күндік кездесу нәтижелі өтті. Ал ауқымды шараның өткізілуіне Германия қазынасынан 360 миллион евро жұмсалды. Арайлым Жақсылық қызы, Шолпан Найманбаева, Милослав Лавриновский, Германия.